Ассалаумағалейкум достар. Бүгін Рамазан айының соңғы аптасына да кірдік. Біз жыл сайын ұйымдастыратын айт қоржын тағы да ұйымдастырамыз. Биылғы айт қоржынымыз ерекше. Сәжде ұстарымен бірге ұйымдастыра отырып Нұр-Барак мешітінен бастап жатырмыз. Айт қоржынына 2500-дей қоржын таратамыз. Оның ішінде зәм-зәм судар, әжуа құрмалар, тәтті тағамдар, неше түрлі стикерлер болады. Бұны біз неге айтып жатырмыз? Айттың бірінші күні көптеген достарымызбен бірге отырып, осы Алматыдағы мешіттерде айт қоржынын тарататын боламыз. Айтқа келген әрбір жанға жеткізуге де тырысамыз. Ең бастысы, бұл айтты біз жаңа жылдан да керемет өтіп тойлатуымыз керек деп ойлаймын. Айтта үйде отырған балалар, әкем айттың қоржынын алып келеді деп күтетінге жеткізейік. Сондықтан біз айт қоржынын жаппай Қазақстанда таратылса екен дейміз. Сіздерге де ұсынамыз. Батысқа, шығысқа, оңтүстікке, орталыққа, жаппай Қазақстанға ұсынамыз. Және де әлемнің барлық түкпір-түкпірінде айт қоржынын таратып, балалар айт күні қуанса екен дейміз. Сонымен біздің бастамамызды қолдасаңыз, мына видеоны бөлісіп кетіңіз, немесе айт қоржынына өзіңіздің тұрғылықты жеріңіздегі мешітке таратып үлес қосыңыз. Айтымызды керемет қылып өткізуге алға жасын. Келе жатқан ораза айты құтты болсын.